Ассалаумалейкум, құрметті қазақ елі. Жалпы бүгінгі біздегі кезектегі шипажай ол Ақбілек шипажайы. Прям парктың ішінде орналасқан. Сырт көзі былай түсіруге болады. Сырт көрінісі осылай. Ақбілек шипажай. Қазір ішке кіреміз. Андай екінші корпус параллельный. Мұнда фонтан пока жұмыс істемейді қыс уақытында. Ақбілек шипажайы. Ресепшн. Ақбілек шипажайы. Жилой бөлмелер орналасқан. Бірінші этаж. Так, массажный кабинет будет. Ресторан төмен жақта. Қазір ресторан түсіреміз. Ақбілек шипажайы. Ассалаумалейкум. Шипажайы. Двухместный туалет. Балкон. Телевизор. Мини-холодильник бердік. Мына ішінде болады мини-холодильник. Халат, полотенце, туалетная бумага. Вечерняя мыло. Сумочный клей. Бағасы қазіргі ағымдағы текущий бағасы 24 теңге бір адамға. Экономия 48 теңге. Ақбілек шипажайы. Люкс бөлмелер болса. Так, отдельно туалеттен раковина. Мұнда дұрыспал тоже. Дұрыспал тұрғыдағы. Ваннасының екі унитаз. Сәйкесінше сумасының үкімезді тамақ. Ресторанның жататын орын 25 түрлі категориясы дополнительный. Халат, полотенце, жеке, душевный. Туалетная бумага, мыло сияқты тартылы заттар беріледі. Ақбілек шипажайы. Двухместный стандарт плюс деп аталады бұл категория. Главный корпуста орналасқан. Раздельный кроватьпен дәл осы бөлменің двухспалка семейный түрі де бар, бірақ бағасында айырмашылық жоқ. Bir адамға текущий қазіргі бағасы 22 мың теңгеден болып тұр, екі адамға 44 мың теңге. Бөлмеде кондиционер, смарт TV и шкафтың астында мини-холодильник болады міндетті түрде. Суманчине 4 мезгіл тамақ, жататын орын 25 түрлі процедура кіреді. Причем тамақ ресторанный меню, полотенце, екі полотенце мынандай, даже еще и халат, туалетная бумага, мыло сияқты ұсақ-түйек заттар беріледі. Ақбілек шипажайынан шығып келеміз. Жалпы көрініс осындай. Мына жақтың бәрі көктемде жап-жасыл болып жүр. Прям орналасқан жері жақсы енді.